Ондай Жетісу, ақпарат берілген. Жетісу не неде? Жетісу Вот. телеарнасынан да телефон. Телеарнасынан. Ютубта жүр ғой. Әлі бізде қосылған жоқ ол. Сол 26 жылға Аққұдық жоспарланған. ауылында жағдайлар жақсы, су құбыры да, свет те, жол да, бәрі жақсы, сол несі, газ тартылып, газдар уже жұмыс істеп, халықтың жағдайы жақсарып жатыр деген әңгімені тоже оқып, тыңдап, ой. Яғни таяқ жауып тастайын десең, жаңа кредит не деп ертең қарғайды, жаппайын десең, ертең соны біздің балалар жеп, уланып жатыр. Сондықтан оның да екі жағы бар. Санитарлық стандартқа сай Санитар. келмейді ғой. Енді алдымен бұлар айтады: «Сен маған тауып бер, мен соған барайын», — деп айтады. Маған айтты. Сондықтан біз қазір ақырын шетінен жағдайын жасап едік, мына базарды көрген шығарсыздар, жауап ақырын. Өздеріңізбен жаңағы қазір кездесіп отырмыз, бұрын тағы да кездескенбіз. Енді мен өткенде мына Жәмила қарындасыма жаңа айттым ғой, осы жер, осы жердің тумасымын, осы Аудан жерде- қоғамдық кеңесінің Аудан төрағасы. қоғамдық кеңесінің Вот, біліп төрағасы. жүріңіздер. Содан жаңағы өткенде Жәмилаға барып, Алматыға кездестім. Жәмилаға кездесіп, екеуміз 2 сағаттай әңгімелестік. Содан кейін